14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Ассаламу алейкум, құрметті телекөрермендер, сіздердің назарларыңызда сырласайық психологиялық бағдарламасы. Бүгін біз сіздермен жақсы қарым-қатынас орнату аясындағы бағдарламалар тізбегін жалғастырамыз. Және де бүгін біз сіздермен өте қызық тақырып өтеміз. Ол репрезентативтік жүйелер жайында. Бізбен бірге болыңыздар. Күнделікті өмірде екеу ара қарым-қатынас барысында біз маңызды нәрсені ескермей жатамыз. Адамдар 4 типке бөлінеді екен. Олар аудиалдар, визуалдар, кинестеттер және дигиталдар. Бірақ бұл қандай адамдар, соны бірге қарастырып көрейік. Әрбір адам әлемді өздігінше қабылдайды екен. Оның қабылдауының негізінде белгілі бір қабылдау каналы бар. Мысалға, визуалды канал. Яғни көз арқылы қабылдайтын ақпарат, аудиалды канал, яғни есту арқылы қабылдайтын ақпарат, кинестетикалық, басқа сөзбен айтқанда, сезім арқылы қабылданатын ақпарат, және дигиталды, яғни логика арқылы қабылданатын ақпарат. Біз қоршаған ортадағы ақпаратты қабылдау мақсатында тек қана сезім мүшелерін қолданып қана қоймай, өз-өзімізге сол ақпаратты ыңғайлы әдіспен қабылдауға ұмтылады екенбіз. Басқа сөзбен айтқанда, репрезентация жасаймыз. Репрезентативтік жүйелер деген ұғым осыдан шыққан екен. Яғни белгілі бір ақпаратты миға тасымалдайтын жол. Визуалды, аудиалды, кинестетикалық репрезентативтік жүйелер әр қашанда бастапқы болады. Алайда біз оларды үнемі қолданады екенбіз. Сондықтан да осы типологияны қарым-қатынас барысында ескеруіміз қажет екен. Мысал үшін, аудиалдар аудиалдарды жақсы түсінеді, кинестеттер кинестеттерді жақсы түсінеді, ал визуалдар мен дигиталдар олар да бір-бірін жақсы түсінеді. Кейбір жағдайларда адамдар ақпаратты өңдеу барысында белгілі бір қабылдау жолын таңдайды. Мысалы, ақпаратты сурет ретінде, яғни видеофильм ретінде қабылдайды. Ал кейбіреулер үшін ол қиын, және олар ақпаратты ішкі диалог құру арқылы қабылдайды екен. Ал енді басқалары іс-әрекетін өзінің ішкі сезімдеріне сәйкестіре отырып қабылдайды. Визуалдар олар қоршаған ортадағы болып жатқан барлық нәрсені көз арқылы қабылдауға үйренген екен. Және де не болса да, не көрсе де, олар барлық нәрсені визуалды образ ретінде қабылдайды екен. Визуалдар сөйлеген кезде тез сөйлейді, дауыс ырғағы жоғары. Және миға ақпарат тез баратындықтан ол адамға тез сөйлеуге тура келеді. Тыныс алу деңгейі терең емес. Визуалдардың сөзі мен қимылында мазасыздық байқалады. Жестілері де жоғары, бет жағында болады. Оған адамды көріп отыру өте маңызды болғандықтан, адамдардың көзіне қарап сөйлегенді дұрыс көреді екен. Кейбір жағдайда визуалдар адамдардан белгілі бір қашықтықта болады. Себебі барынша көбірек аумақты көзімен көргісі келеді екен. Визуалдар көру қабілетімен байланысты сөздер қолданады. Мысалы, мен көріп тұрмын, қараңыздаршы, және тағы басқа. Ал аудиалдар болса, олар барлық нәрсені есту арқылы қабылдағандықтан, олар тыныш сөйлегенді, не болмаса мәнерлеп айтқанды ұнатады. Сонымен қатар, аудиалдар арасында сіздер мүмкін мынандай адамдарды кездестіресіз. Олар мысалы, мен олай сөйлеспеуіңізді сұраймын, не болмаса, кішкене тыныш сөйлейсіз ба деген. Аудиалдар болса, айналаның тыныш болғанын қалайды екен. Олардың дауыс ырғағы таза, үнді болып келеді. Кейбір жағдайларда аудиалдарға қатты дауыс, не болмаса қатты дыбыстар ұнамайды. Бұндай жағдайларда олар тітіркеніп, ашулануы да мүмкін. Сондықтан аудиалдармен тіл табысу үшін дауыс ырғағыңызды туралап, дауысыңыздан құрмет сезілуі қажет екен. Кинестеттер жайлы сөз өрбітетін болса, олар барлық айналадағы болған нәрсені сезімдер арқылы қабылдайды екен.
олармен не болса да, не айтса да, олар ішкі түйсік пен сезімдерге жүгінеді екен. Кинеститтерге терең тыныс алу тән. Және олар ақпаратты сипап сезу арқылы қабылдағандықтан үнемі қол алып амандасады екен. Иықтан қағады және тағы солай. Кинеститтің дауысы терең және жуан болып естіледі. Асықпай сөйлейді. Іс қимылдары бос, еркін болады. Сөйлескен адамның жанына тұрып алады екен. Өз заттарын түгендеу мақсатында үнемі ол заттарды ұстай береді. Мына сөздерді жиі қолданады екен. Мен сезініп тұрмын, сездім, қолым ауырып тұр және тағы басқа. Ал дигиталдар туралы айтатын болсақ, ол digital деген сөзінен шыққан екен. Бұл адамдар барлық айналадағы болып жатқан, не болмаса естіп жатқан нәрселерді өздерінің логикасы арқылы қабылдайды екен. Бұндай адамдар барлық ақпаратты логика арқылы қабылдайды екен. Олар сөйлескен кезде тек қана маңызды, мәні бар, эмоциясы аз сөздерді қолданады. Және өз достарынан, әріптестерінен де соны талап етеді. Сөйлегенде ақпаратты түсіну, қабылдауды жылдамдататын сөздер қолданады. Олар үшін ойлағандағы ішкі диалог өте маңызды. Бұл типологияның ең қызығы, әрбір адам типі белгілі бір сөздерді естігісі келеді екен. Мысал үшін, аудиалдарға белгілі бір есту арқылы келетін сөздер ұнайды екен. Ал визуалдар, кинестеттер және дигиталдар әрбіреуіне жағатын ұнайтын сөздер тізбегі бар екен. Визуалдар барлық нәрсені көру арқылы қабылдайтын адамдар. Олар айналадағы болған нәрселердің барлығын сурет күйінде есінде сақтап қалады екен. Сондықтан оларға әдемі, ашық жарқын, көру фокусы, мынаған қарашы деген секілді сөздерді айтқан дұрыс. Олар біреумен әңгімелескен кезде, не болмаса бір нәрсені ойланып отырған кезде, көбіне жоғарыға қарай қарайды. Ал аудиалдар дегеніміз, кез келген ақпаратты есту арқылы қабылдайтын адамдар. Оларға жылы сөйлесу, құрмет көрсетіп сөйлеу қатты ұнайды. Олардың өздерінің де дауыстары жұмсақ, баяу әрі жағымды болады. Сондықтан оларға тыңдашы, қатты, тыныш, сыбырлайды, сылдырлайды, дауыс, сөйлеу деген секілді сөздерді пайдаланып сөйлескен абзал. Олар біреумен әңгімелескен кезде, немесе бір нәрсені ойланып отырған кезде, үнемі тіке, құлақ деңгейінде қарайды екен. Кинестеттер дегеніміз кез келген ақпаратты сезу арқылы қабылдайтын адамдар. Сіз не айтсаңыз да, олар сіздің сөздеріңізді сезіну арқылы қабылдайды екен. Кейде бұған өте көп уақыт кетіп қалып жатады. Сондықтан олар ұзақ жауап береді екен. Ең дұрысы оларға сезіп тұрсың ба? Жұмсақ, жылы, суық, өрескел, ұстау, басу деген секілді сөздерді айтқан дұрыс. Олар біреумен әңгімелескен кезде, немесе бір нәрсені ойланған кезде көбіне төменге қарайды. Дигиталдар дегеніміз барлық нәрсені логикамен қабылдайтын адамдар. Ондай адамдар сіз не айтсаңыз да бәрін ойланып, логикаға салып қана қабылдайды. Кейде сіз оған бірдеңені жеткізу үшін көп уақыт түсіндіруіңізге тура келуі мүмкін. Ал ол ең соңында сөйтсе не бопты? Ал одан не шықты? Деуі де ғажап емес. Сондықтан мұндай адамдармен сөйлескенде ең дұрысы шешу, ойлану, есте сақтау, білу, түсіну, ниет ету, оқу деген секілді сөздерді пайдаланған абзал. Олар біреумен әңгімелескен кезде, немесе бір нәрсені ойланып отырған кезде көбіне алысқа көз тастайды. Құрметті телекөрермендер, Сырласайық бағдарламасында психологқа сауал атты айдары бар. Қазір көріп отырған email не болмаса WhatsApp нөміріне осы бағдарламамызда қарастыратындай бір психологияға қатысты бір сұрақ қоя аласыздар. Ал бізге бір сұрақ келіп түскен екен, соны қарастырып көрейік. Сәлеметсіз бе? Адамның жазуынан оның қай қабылдау типологиясына жататындығын анықтай аламыз ба? Шынымен ақ, бұл өте қызық жағдай. Және де бұл типология тек қана екеуара сөйлесіп жатқан адамдар арасында емес, және де мәтін жазғанда да қолдануға болады екен. Сонымен егер де сіз аудиалмен хат жазысып, не болмаса SMS-пен, WhatsApp-пен хат жазатын болсаңыз, осы сөздерді қолдансаңыз болады.
әр бір адамның жүрегіне апаратын өзіндік бір кілті болады. Және де осы тұрғыда сол адаммен сөйлесу барысында, егер сіз керекті нақты сөздер таңдап алсаңыз, онымен жақсы қарым-қатынас құрай аласыз. Ал сіздермен бірге сырласа психологиялық бағдарламасы келесі кездескенше.